20 сағат 30 минут эфирда Татарстан хабарлары программасының төп шығарылышы студияда Фәнис Камал Хайырлы кеш бүгін болашақ темалар хақында қысқаша. Сталинград соғышында жеңілген 75 жыл. Чуйков после войны уже признавал, что если бы не татарские бычки, он не удержал бы Сталинград. Нинди яңа архив документларының сырын оштылар. Ойгерда Градзинова репортажында. Қазанның дары заводы қызметкерлер тарафынан дисциплина үтелмәуінен яна. Ростехназор ішіндегі өзгерішілер кіші өлімін тұқтатыр ма? Толырақ Ләйсән Сабирова. Футбол ойындары уақытында ұлт сенсиәне ішлерге. Во-первых, я надеюсь, что такие тяжелые аварии, или уверен, что они не произойдут, постучу немножко по дереву. Қазан-арена стадионның футбол бойынша дүния чемпионатына әзірлігі турында Ильдар Сафиуллин. Сойлау штабларына волонтерлар туплылар. Мында келдім, волонтер буларак, волонтер булып, штабта ішлер ішін. Олар нарсабден шығыланышек, бұлар турында Ниязы Рахман. Сталинград янындағы соғышларда жеңуге бүгін 75 жыл. Бейік отан соғышының ең қан қиғыш бәрілішлері шушында оза. 240 күн, 2 яқтан 2 миллион солдат, 2 мың шарттан самолет қам 26 мың дана соғыш құралы. Мындағы юғалтыларының әліге қадар түгел соны да йоқ. Бүгін түп иска олу шаралары Волгоградта өтті. Мында елінің түрлі түбіклерінен ветераннар, оларының ұл-қызлары, ұнықлары, ешлер де жиылды. Тантаналы шараларда ел президенті Владимир Путин қатнаша, Бейік отан соғышына бұрылыш берген тарих битлерін Айгүл Бәдірединова яңартты. Волгоград, Мамай Курганы. Сталинград үшін күрешті халяк болғанларыны бір минутлық тынлық білен еске алып. Бүгін дүниядағы ең қуан қиғыш бәрілішлерді жеңу яулаған совет солдатларын құрметтейлер, естеліклерін яңарталар. Оларның қоқарманлығын Владимир Путин белгілеп өтті. Мы не имеем права в чем-то недорабатывать, проявлять малодушие и нерешительность. Мы должны равняться в наших поступках на свершения отцов и дедов наших. Так же, как они достойно идти к поставленным целям, добиваться большего, чем мы уже добились и достигли. Мы, безусловно, гордились и будем гордиться тем, что сделано до нас. Стреляли в самолеты, налет, когда были, особенно вот когда были в Сталинграде, налет сильный был, стреляли там. Бывало, стреляешь, молодые были. Бейк отан соғышы ордені есі сержант Лидия Корнева еп-еш қыз башы білен Сталинград соғышының мяқ өзегінде пулемет артында тұра. Немец солдатларын аталарылар. Без конца бомбил. Очень сильно бомбил. В землянке были. Землянки вылезешь, опять к пулемету бежишь. Страшно было, конечно. Девчонки молоденькие ведь. 2-ші елінің сентябрінде дұшманлар шахарының ұртасына оғы өтіп кірәбереді, еші үшін түгіл істен қалу үшін күреш бара 500-ләп немец танкі, қауадан ұрғытылған миллионлаған бомба істен қалу мүмкін түгіл кібік. Әмі бізні кілер берішмейм, 2-ші атна ішінде иллеріні басып алған фашистлар Сталинградта бір үртіні, бір ұрамны басып алу үшін атналар бойы күреші. Татарстанлылар орасында лейтенант-разведчик яқташыбыз Фәрі Хайреддинов табыла ұл немец формасын кейіп, разведкаға ері қам дұшманларының планлары қоқында селеп қалеткіш хүжімдер әзірлерге ярдам етті. Кейінлеріне ұштырады, алар яғына шыққанда жүртке. Атты түбілі жырақтан толқы уверен өздергейіне керек. Өлекмәске жұнды. Ауыл шоқта Ояғына қанжер қодаған немецті аны тұқтата алмай, совет солдатлары шунды болған. Германия кішілеріне 30 мың татарстанлы қоршы тұра. Гарайшин из Сарманова, Гуленков из Нижнекамского, Зиганшин из Балтасинского. Вот они наши герои. Сталинград үшін соғышта батырлы көрсеткен солдатларының белгісізләрі көп әлі. Михаил Черепанов сөзлерінше хабарсыз юғалған 20 татарстан солдатының ғына немец фельдмаршалы Паулюс ғаскерлерін алуда үлеші зор. Олар немецларға ярдамға келген танкыларын ұйық етті. 24 человека уничтожили 18 танков. Ең қорқыныш соғыштың белгісіз бетлері елдан ел ошыла бара, хәм тұрған сайын дәхшәті білән тетірендірі. Российның обороны министрлығы бүгін архив документларын ашты. Ресми сайтта олар мультимедия проект болдыра. Хәр команда кіріп, маңа қадар белгілі болмаған документларыны көрәла. Араларында Павлов ерті оборонысын тұту хақында, Паулюсны әсерлікке алу турында мәғлүмәт бар. Советлар союзы герой есіміне тәқдим етуіне дәлелдеген қағазлар. Шулай да ашылмаған сырлар көп. 9 мың дұшманны әсерлікке алған татар солдаты Ғани Сафиуллин, хәтта Россия геройларын ұшарға үйреткен Татарстан снайпері Чехов хәм Чуйков
после войны уже признавал, что если бы не татарские бычки, он не удержал бы Сталинград. Бычки имеется в виду БК, бронекатера, произведенные в Зеленодольске. На них стояли катюши, РСы. Идел буйындағы Қазан Татарстан Сталинградның тылы була, чынки Идел орияғыннан бізге де ирак қалмай, дұшманлар шуңа үмітленеді. Әттіл ісі, харби самолетлар жіберіп күне қалмайша, орынларға түзету үшінде шыға. Бұ 200 күн ішінде Қазан 4 миллион сомлық товар жіберем. Езілеген вагон, урман, жиһаз ұзата. Суғыш тәмамланғаннан соң да Сталинградқа Қазаннан 62 эшелон түзу материаллары һәм 156 ішші кете. Ортақ жеңу Бүйік Отан соғышының қаһарманлық һәм бірдәмлік символына өрілді. Айгүл Бәдретдинова, Данил Филатов, Марат Зайдуллин, Яңа ғасыр каналы. Тарихи дата оңайынан президент Рустам Миннеханов халыққа мұрәжәғәт юллады. Бұл дәһшәтле қан құйыш Бүйік Отан соғышы ғұмымен екінші бүтін дүния соғышында хәл еткіш бұрылышқа әтергіш берді. Әлгі биік жеңуде Татарстанның да саллы үлеші бар. Ветеранларыбызны, барлық татарстанлыларына Сталинград янында неміс фашист ғәскерлерін тормар итуінің 75 жылдығы оңайынан шын көңілден тәбрик итем. Бұл зор жеңу Россияның душмандарына ғибратлы сабақ, ә біздің барымыз үшін де һәр шақ ғұрурлық болсын. Сталинград соғышына бағышланған шаралар иртегі де дәвам етті. Сағат күндізгі онда жеңу паркында мәңгілік отқа шешеклер салашақлар, соңыра қызур митинг-концерт планлаштырылған, ветераннар жәмәғат ішіліклері шығыш жасай ішақ, патриотик жырларда яңғырай ішақ. Башқа темаларға Татарстанның сәнәғәт объектларында реформа күтілі, ішінің барышын именлікні электрон инспекторлар көзете баштарға мүмкін. Идел бойы округы бойынша Татарстанда иң көп сәнәғәт ұйышмалары тупланған. Орларында қорқыныш, стратегик объектларда бойтақ, дары заводы, танека, химия предприятиелері. Оларда технология халекетлер болмасын үшін нинди шаралар күрілешек соң, Лейсан Сабирова шулхақта. Қазанның дары заводындағы шартлаулар техниканың 90%-ка тузу білен бейлет түгіл үш қызмет орнындағы ғади қағиделер өтелмәуді. Жойланмаларына шартлатқыш мәдділерден шистартмағаннар қатты. Үшке қызметлерінің текшірулері формальгін абылған. Бұ Ростехнадзор текшірген хамдалиленген факт. Проведенные проверки. Жетештіру үшін күзетшілік еткен қызметлер текшерулеріні үстен-үстен ғына оздырған, 2000-лік текшеру оздырылған. 4000 қағида бұзу ұшырағы ашықланған, біздің инспекторлар оздырған жеті текшеруге 325 қағида бұзу ұшырағы туры келе, бұл предприятие файдасына төгіл белгілі. Әмі бұл Татарстанның зұр санағат объектларындағы тәртіптен ескерме, шынки ұзған ғыл республика дәулет контролін тейшілі дәрежеді тәкмін еткен. Бұл стратегик бұрыш, шынки республикада иғдисат күшілі. Яңа объектлар сафқа тапшырыла тұра. Ел башынан танекығына бірнеше жайланма штатып жіберді. Вопросы обеспечения государственного контроля и надзора в области промышленной, энергетической и экологической безопасности всегда будут оставаться для нас актуальными и приоритетными, поскольку в Татарстане самая большая концентрация опасных производственных объектов среди субъектов нашего округа. Шулайда авария хам өлім білен тамамланған ояны шишроклар сынғы 7 елда бір дәрежеде соқлана. Хәммәсін прокуратура қотнашында текшіріге керек, дей президент. Ұйышмаларға тәләпләріні арттырға, законларына да қамилләштіріге керек. Четыре раза мы сократили плановые проверки. Пландағы текшерулерді 4 тапқар кеметтік, әмә бұ жетештіру именлігіне тәсір етмәді, аварияда өлішілер саны кеме. Татарстанның футбол чемпионатына әзірлігіне бүгін президент бая берді. Стадион готов, люди умеют работать в нештатной ситуации. И это благодаря тому, что мы универсиаду провели, чемпионат мира по плаванию провели. То есть много других мероприятий, они дают нам возможность говорить о том, что уровень подготовки высокий, и мы ждем наших гостей. Именлікні арттыру үшін қазір қойбір текшерулеріне аудитқа шетірге ұлдайлар. Жетіштіру контроле қызметі шілі башлайшық. Электрон инспектор барлыққа келерге мүмкен. Лексан Сабирова, Ринат Сафин, Яңа ғасыр каналы. Бүгін транспорт прокурорларының коллеги отырышуызды, онда олар транспорттағы именлікні арттыру турында сөйлештілері. Бұл өлкеде ұзған ел 1000 ярымнан артық хуқық бұзу шырағы тіркелгенінің де білдірділері. 130 кіші дисциплинар жауаплылыққа тартылған, 29 административ, 4 жинаетші қозғатыла. Ең қорқынышы шырақ ұзған елінің май айында келіп шығат Татфлотның Москва 130 теплоходына пассажирларына керегіннен артық алған бұлалар. Бұл ісе кіші ғымырларын қорқыныш астына қойу боларақ дәлелленді. Пассажирлардың 100 кішіге артығыра қолғаннар құтқару жөйленмалары олардың барысында жетерлік болмаған. Мұның үшін 300 мүн сұңыш тұрап, қам 2 елға қадар ерігіннен мәқрум ету қаралған. Олар өз ертларын қалдырып, Салават көпіріне көшенірге риза тек құлларына ордер олғашқына. Бүгін Қазанның Уахитов районы судында Бошқала өзегіндегі Мерғасов ерті үші бойынша отырыш тауызды. И авария халінде тек қойбіраулер оннан шәһәр шетіне көшенірге бик ауырдан ризалаша. Қазан Башқарма комитеті білен сұтлашушы Елена Аршинова мәселен өз шортында құйған толырақ Гүлна Сайфеддинова. Здесь выясняется, что вы все-таки наставите, чтобы не посуду выселили. Вы
Почему? В чем причина-то? Поэтому у меня и возникают всякие вопросы. Хватит уже кричать, уже успокойтесь, пожалуйста. Суд процессы инде ярты йыл бара. Тик Миргасов йортында яшәүчеләр һәм шәһәр хакимияте һаман уртақ фикергә килә алмый. Түрәләр аларның йортларын авария хәлендә дип табып, өйләреннән чыгарырга тели. Халык бик авырлык белән ризалаша. Бүген судка килгән Аршинова башта кулыма ордер тоттырыгыз ди. Что я могу законно там находиться? Миранда законлы рәвештә күченергә тиеш. Ашыктыралар, тизрәк чыгарырга телиләр дигән уй килә. Беренче утырышта бит аларның вәкиле әйтте, яңа фатирга ордер буенча гына күчерәбез дип. Ордер бар, ләкин Елена фикеренчә ул рәсми документка охшамаган. Имза куелган, ә номеры күрсәтелмәгән. Аршинова кабат шикләнә. Вы меня за нос водите уже четвертое заседание. Я не девчонка, чтобы бегать вот так вот. Прошу обратить ваше внимание. Бу очракта муниципаль берәмлекнең яшәүчеләрне күчерә торган торакның милекчесе булуын истә тотырга кирәк. Шуңа да безнең таләпләр үтәләргә тиеш. Хәзер ташландык йортта 13 гаилә яши, аларның 6-сы хакимият белән судлаша, калганнары көтә. Сами зачищаем свои дворы, хотя защита плохо. Венера әлегә судлашмый, тик Салават күперенә күченергә дә әзер түгел. Монда центрда бөтенесе якын, авылга китәсе без килми, конечно же. Бүген суд шәһәр хакимияте ягына басты. Елена Аршинова 60 елга якын яшәгән йортын калдырып китәргә тиеш. Мәхкәмә карары 5 көннән үз көченә керә. Әмнә рәсмиләштерелгән боерыкны әле көтәргә кирәк. Подготовлено, оно будет на руках подписано. Оно будет, выйдет, но вам позвонит. Гүлназ Сәйфетдинова, Альбина Миннебаева, Игорь Романов, Яңа ғасыр каналы. Күндезде газсыз утырганнар төнле дә көтелмәгән хәл килеп чыга. Биектау районында яшәүче 1300 кешегә зәңгәр ягылыксыз утырырга туры килде. Төнге 3-тә газ бирү станциясендә авария килеп чыккан. Зыян күрүчеләр юкмы? Газны кабат тоташтыра алганнармы? Әлеге сорауларга җавап табу өчен Шулпан Касимова Биектауда булып кайтты. Ирек Әхмәтгалиев вакытлыча газ бирүне туктату турында алдан белгән. Бу турыда игъланны бер көн элек тараталар. Шуңа иртәнге 8-дән кичке 5-кә хәтле идә газ булмавын планына тикшерү дип кабул итә һәм игътибар бирми. Иртә белән уянгач, идә җылы, газы бик эшләп торадыр. Аллага шөкер, шуңа күрә мин бик кайгырып ятмадым минем беткәнне. Белдерүдә вакытлыча газ бирү туктатласы урамнар исемлеге дә языла. Бу көнне планлы эшләр көндезге сәгать 2-дә тәмамлана. Ләкин төнлә көтелмәгән хәл килеп чыга. Әлеге урамнарны газ белән тәэмин итү шкафында авария хәле туа. Йортлар газсыз кала. До обеда работы были завершены. 1 февральда яңа газ үткәргечләр суздылар. Көн уртасында алар инде эшләрен тәмамлады. Әтендә газ шкафында авария чыгып, газ бирү туктатылды. Тиз арада газ белән тәэмин итү хезмәткәрләре чакырылды. Алар иртәнге сәгать 3-дә барлык проблемаларны хәл итә. Халыкка газ бирелде. Ярый әле ул газны төндә сүндерделәр, чөнки көндез күбесе кешеләр эштә. Була инде эш вакытында була, өйдә бершедә булмый. Шуңа күрә контроль дә юк, катылатыннан ни дә юк. Шуңа күрә төнне сүнгәч инде аны барып кешегә дә булгач, газ исендә сизеп була. Бәхеткә каршы бүгенге төн тыныч уза, зыян күрүчеләр булмый. Хәзер күп кешенең йортында автоматлаштырылган мишләр куелган. Шуңа авария хәле булган очракта да алар автоматик рәвештә эшләүеннән туктый. Шулпан Касымова, Марат Сәйетгәрәев, Яңа ғасыр каналы. Сез Татарстан хәбәрләре программасын карыйсыз, салдагы минутларда. Бинасы да зур, мөмкинлекләре дә. Югарысланда ашылған балалар ижат үзәгеннән Руслан Сындинов. Иң заманча спорт мәйданында иң көчле чемпионнарны ачыклыйлар. Чаңғы узышлар турында Илдар Сафиуллин. Қазан вертолет заводында яңа жетекші, оны бүгін коллективқа Рустам Минниханов тәқдим етті. Генерал директор етіп Юрий Пустовгаров белгіленді. Маңғышлақ облысы Құмыртау авиапредприятиесінің идарәші директоры болып ішлеген еді. Вертолет заводының әлекеге жетекшісі Вадим Лигай, Россия вертолетлары холдингі директорының инфраструктура үсеші бойынша орынбасары болып кетті. Президент оған нәтижелі ісі үшін рахметін білдірді. Федерация Советы Рәисе Валентина Матвиенко бүген илнең 200-гә якын авыл хуҗалыгы хезмәтчәнен кабул итте. Аның белән очрашуга Татарстаннан Кайбыш районының Хуҗа Хәсән авыл җирлеге башлыгы Светлана Матвеева да бара. Сала үсешенең яңа стратегиясе авыл хуҗалыгында сан алуның якынча нәтиҗәләре, аграр хезмәтчәннәрне борчыган проблемалар турында сөйләштеләр. Авылларда табиблар җитмәү, социаль хезмәт күрсәтүнең аксавы да билгеләп үтелде. Очрашу алдынгы хезмәтчәннәрне бүләкләү белән тәмамлана. Мин бик шатмын. Кешкенә генә районнан булсам да, кешкенә генә авылдан булсам да, мин монда катнашуыма бик шатмын.
Демографик Упкан Хаме Мегарифте Ортка Тегарев Фарид Мухаммашин Тетиш районына эш сафары вақытында тәнқид сүздәре белән чыкты. Үлүчләр районда 2,5 тапкырга артып киткән, Мегариф тармагы рейтингында Тетиш 31-нче урынга төшкән. Шул ук вакытта икътисади хәлләр районның киләчәген өметле күрсәтә. Тетишнең йөзен кемнәр якты итә соң? Айза Шаймарданов дәвам итә. Пыялыларны монда күз йомып та эшли алалар кебек Фарид Мөхәммәтшинга бер ел элек ачылган предприятиене күрсәттеләр. Биредә 50 кеше эшли, елына 100 миллион сум әйләнеште. Предприятиене Тольятти инвестор ачкан. Тәтештә логистика яхшы, ул Казан белән Ульяновский арасында урнашкан. Миңа күп кенә ташламалар да ясадылар. Хәзер Тәтеш районы сәнәгать мәйданында шушындый 9 резидент эшли. Фарид Мөхәммәтшинне райондагы эшмәкәрләрнең киңҗә әйләнүе шатландырылды. Ул икътисад үсешенең 23% тәшкил иткән. Бала тудыру йорты тантаналы төстә үз ишекләрен ачты. Ярты ел эчендә аңа капиталь ремонт ясыйлар. Тормыш булгач, больницасы да кирәк, бала тудыру йорты да кирәк, зияраты да кирәк икән. Хәзер монда өр-яңа җиһазлар, чиста палаталар һәм көләш йөзле табиплар. Өстәлләр, родовый өстәлләр бик шундый йомшак та, элеккеге өстәлләр андый түгел ие. Безгә ничектер үзебезгә дә хатын-кызларга булышырга кирәк. Хәзер удобстволары бөтенсе дә бар. 30 ел ремонт эшләнмәгән ие, ләкин кубыш эшләнде. Югары квалификацияле 3 акушер-гинеколог эшли, ләкин неонатолог та бар. Яхшы медицина ярдәме өчен монда бар. Бала тудыру йорты яхшырды, инде сабыйларның күбрәк туын телисе кала. Ник дигәндә, Тәтештә демографик кризис чәчәк аткан. Фәрит Мөхәммәтшин район сессиясында тәнкыйдән дә белдерде. Узган ел 372 кеше үлгән, ә бары 146 бала туган. Булган яшьләрне монда калдырып, гаилә корып, бала тудырып үстерергә дигән ният белән эшләргә кирәк. Менә бүгенге глава Рамис Хатып әйтте, врачлар җитеп бетми безнең ди. Без врачларны үзебезгә чакыртып алыр өчен, үзебезгә яшьләрне кире бездән укый торган яшьләрне кайтарыр өчен йорт салырга исәплибез ди. Тәтештә демографияны яхшырту йөзеннән Казан федераль университетына караган 2-нче республика клиник хастаханәсе белән район арасында килешү төзү турында да сөйләшенде. Шул рәвештә биредә авыручылар Казанга бернинди юлламасыз, бәлкем әле чиратсыз вакытында тикшеренеп дәвалана алачак дигән сүз. Моннан тыш тәтешләрнең проблемалары җитәрлек. Беренче чиратта мәгариф системасында. Хәзер алар республикада бары 31-нче урында. Тәтештән Айзат Шаймарданов, Ишат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Соңгы 5 елда Апас халкыда 1162 кешегә кимегән балалар тусын өчен шәһәргә китеп баручы яшьләрне авылда калдыру шарты. Моның өчен махсус программа булдырырга кирәк. Бу хакта бүген Апас районы сессиясендә сөйләштеләр. Аны уздырганчы Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин туган як музейының яңа бинасын карады. Авыл хуҗалыгы тармагында район күрсәткечләре уңай. 2 миллиард сумлык продукция җитештерелгән, мөгезле эре терлек саны 20 мең башка җиткән. Терлекчеләрнең уртача хезмәт хакы 19 мең сум. Алга таба халыкның тормыш дәрәҗәсен арттырырга гына кирәк, диде Фәрит Мөхәммәтшин. Россиянең үзәк сайлау комиссиясе президентлыкка дәгъва кылучылардан алган имзаларны тикшерүне дәвам итә. Бюллетеньгә эләгәчәк фамилияләр билгеле булгач, агитация да башлана. Әлеге эштә төп ярдәмчеләр волонтерлар булачак. Хәзер кандидатларның төбәкләрдәге штабларында аларны сайлап алалар. Эш барышын исә Нияз Рахман күзәтте. И организации мероприятий, и работы штаба. Бүген Владимир Путинның Татарстандагы штабында сайлау кампаниясында эшләячәк волонтерларны сайлый башладылар. Чакыру алганча алар интернетта онлайн теркәлгән. Бүгенгә 400 гариза алынган. Мин шул мәгълүматны күргәч, беренче сәгатьтән сайтка кердем һәм анкетаны тапшырдым. Минем өчен ул иң зур вакыйга. Мин монда килдем волонтер буларак, волонтер булып штабта эшләр өчен. Волонтерларга 5 юнәлеш буенча эшләргә тәкъдим итәләр. Мы обязательно будем предусматривать приглашение этих людей. Безгә килгән һәр кеше эшкә җәлеп ителәчәк, алар безнең республика буенча уздырылачак төрле чараларга чакыру ала. Владимир Жириновский штабында волонтерларны сайлыйлар һәм укыталар. Монда моңарчы хөкүмәт итмәгән һәм психоневрологик исәптә тормаган кешеләрне алалар. Мы либеральны к этому относимся. Без һәр нәрсәгә либерал карыйбыз. Көч күпмегә җитә, шуның кадәр эшләячәкбез. Те, кто хочет на нас заработать деньги, мы... Кем безгә акча эшләргә дип килә, алар белән сүз кыска. Безгә түгел, хезмәт биржасына барыгыз. Ксения Собчакның штабында волонтерлар белән аралашканнар.
урнашырға жиналар олар тіркәлі ұзған. Около 400-500 человек оставили. Біз мұнда шлерге тілеген 400-500 кішіден ғориза алдық. Олар бізге ердем етерге әзір. Павел Грудинының түбәк штабында күнделік үш бара волонтерларына агитация ғазірлілер. Идет рабочий процесс. Доймира уште бізге ярдам итергетле учелер бұлан широша базгадаты күнделегі штовам ите. Бүгін сайлу кампаниясында 8 кіші қолды имзаларына текшіру дуам ите. Әлігі 10 февральге қадар тамамланырға тиеш. Шуннан сан сайлуда қатнашушыларынан тулы есімдегі белгілі болашақ. Нияз Рахман, Александр Валинов, Еңова Сырканава. Футбол бойынша дүние чемпионаты уақытында стадионда ұт сүнсе де ойын давам етерге тиеш. Бүгін Қозан аренада холықарай ярышқа әзірлікіне тексерділер. Диспетчерлерінің һәм білгішлерінің электроэнергиясы біткен ұшырақта өздерін нешік тұтуын, нендей ғамәлілер қылуын Ростехнадзор жетекшілігі күзетті. Стадион сынауына ұза алды ма соң? Толырақ Елдар Сафиуллин. 110-109. Ирану сценарийсы бойынша Корея һәм Германия командалары арасындағы ойын уақытында подстанциядан электроэнергиясы килми башлай. Бу бик жидди авария. Яқтылық қына түгел барлық системалар шул есептен имилли қызметлі электроэнергиясы белән бәйле. Эш барышын туры режимда зор экран аша Ростехнадзор жетекшісі Алексей Алешин үзі қорап тұра. Электроэнергиясы килми башласа да стадионда ут сөнмей. Шунда ук стадионның ут берушіғанағы қобына. Дизель запустился, пошел черный густой дым. Электриклар, янгын сөндірушілер, білгішлер 5 минут ішінде жетіштілдігілеріне тізетті. Дәрежелі қунақ бұ үшіне юғары бәйелей. Хәм ойынлар вақытында мұндай хәлінің болмауына ұшана. Шулайда ол қолын оғашқа соғып қойды. Во-первых, я надеюсь, что такие тяжелые аварии, уверен, что они не произойдут, постучу немножко по дереву. Но... Біріншіден, мұндай жетті авария болмас деп ұшанам. Әгер енді күтілмеген хәл келіп шыққан ұшырақта да футбол яратушы тамашашылар һәм спортшылар бірнінде оңайсызлықны тұймайшақ. Шулайда әзірлік керек. Екі атналық Қозанда 10 мін кіші ұтсыз қолған еді. Хүкімет кеңешмесінде премьер Алексей Песошин бітін қызметтілерге мұндай хәліні болдырмай қалу юлларын ізлерге қошты. Шенке чемпионат ол жетті сынау. Здесь еще искусственное, да, покрытие? Білгішлерінің юғары дәрежеде әзірленуіне инанғаннан сан қунақлар стадион андағы оңайлықлар білен танышып шықты, бөлмелеріне қорады. Әйінді мінамынсы футболшыларының киену һәм шешіні бөлмәсі. Мұнда тінәфіс уақытында оңайлы кәнефилерге ұтырып рәхәтләніп ял итерге, баш тренерларының үгіт нәсихәтлерін, файдалы кеңешлерін тыңлағаннан сан ойынны девам итерге мүмкін. Футбол қырында ойын түгелленгеннен сын спортшыларға әлігі жакузиға кіріп рахатләніп, юынып шығарға да мүмкін. Қысқасы, футболшыларға ойында нәтижелі футбол көрсәту үшін барлық мүмкінліклер де тудырылған. Дүния чемпионаты қысаларында Қозан аренада бірінші ойын 16 июньге белгіленген. Анда француздар білен Австралия жилма командасы күйсін аша. Барлығы Қозанда 6 ойын ұзашақ. Илдар Сафиуллин, Даниил Филатов, Еңова ғасыр каналы. Юғары Ұстан районында көз қорасы көбік соқлана тұрған ойын құралы барлыққа келді. Райәліні береде шулай ұлылыйлар. Көптенгі қиялары болған музыка инструменті бүгін ашылған балалар ижат үртінде орын алды. Бинана 2 ел ішінде түзіп шыққанлар ижат дүниесіндегі заманша шартларына есе Руслан Хұсынеденов көріп қайтты. Балалар ижат юрты ишегінің символик ашқышын айрыша тантаналы түсті алып келділер, аны балалар өзләрі ясаған. Татарстанның мәғлүмәтләштіру һәм үлімті министрі Роман Шайхыддинов коллективқа ноутбук бүләк етті. Бүләкләр тапшырылды, түзішілерге рәхмәт сөзлер әйтілді. Қызыл тасманы көтеріңкі кейіп білән кестілер. Яңа ашылған балалар ижат үзәгәндә 277 бала шөгыльләнә. Малай һәм кызлар арасында баян, фортепиано, хор түгәрәкләре аеруча популяр, шулай ук рәсем сәнгатенә дә өйрәтәләр. Фәридә Кәлимуллина 200 ел яш буыны фортепианода уйнарга өйрәтә. Быел 20 укучы аның түгәрәген сайлаган. Быелдан затлы уен кораллары да бар. Югары Ислан районына рояль кайтарганнар. Аны күз карасыдай саклыйлар. Шуңа да бүген камералар хозурына да эләкмәде. Мин җирем 2 тапкыр фортепианога. Минга ойнарға бик ішей. Печешеда, Кировта, жирақ ауылардан келері балалар, родителлер ап келері өзілері машиналар білен. Авиамоделләштіру, лазер технологиялары дәрісләрі де қазір шушында ұзашақ, картинікка хатта қызлар да ерей. Экстрим, там, что-то новое выучить, научиться чему-то. Біздің үшін бұл бік әхәмиятлі, бік шатлықлы күн, шынки біздің бүгінгі хатты здание біз бітінлей үгіде. Біз бік шат, бік зұр рахметлі район башлығымызға, президентімізға, біздің бағалар үшін шынды матур әйбәт здание ашқанлары үшін. Юғары Ислам бағалар ижат үзәгінде иркін акытлар залы да бар, зұр бәйрәмлеріні бірі де ұздырашақлар. Юғар Ұсланнан Руслан Сындинов, Андрей Синтальцев, Яңа ғасыр каналы. Татарстан хабарлары программасын ғадаттағыша спорт айыңғанлықлары білен Елдар Сафиуллин дәвам етті. Елдар, хайырлы кеш, бүгін нендей қызықлы айыңғанлықлар бар?
Бүгін біздің гимнастика, езу һәм шаңғы ұзышылары турында қызықлығына мәгілметлер болашақ. Бұлар хақында қысқан рекламадан саң, бізден айырылмағыз. Ноль беспокойств, ноль проблем, ноль сложностей и 6 тысяч вариантов на выбор. Автомобили с пробегом в Транстехсервис. Чистая сделка на 6 тысяч вариантов. Подробности на сайте tts.ru. Белка распродает все. Только сейчас норка от 40 тысяч, а мутон от 9 тысяч рублей. У вас будет шуба. Белка, Татарстан 7. Сейчас или дороже. В феврале берите Nissan с выгодой до 450 тысяч рублей. Узнайте подробности в автоцентре «Марка Казань». Звоните 4-5-3-1. Блефаропластика 13 тысяч рублей. Одно веко. Клиника «Гузляр». Иномарка за гроши в автоцентре «Марка». Держи! В феврале бери «Датсун» от 360 тысяч рублей. Автоцентр «Марка». 4-5-3-7. Болгар радиосы тәкъдим итә. Уйланырга, йылмайырга, биергә, ушылып җырларга мәҗбүр иткән төрле елларның популяр җырлары һәм җырчылары Болгар радиосы хитлары концертында. 17 февраль. Пирамида. Рубин футболчылары Түркиядегі жиыннар қысаларында шираттағы иптәшлерше ойынны өткерді. Нәтижеде Қоздан клубы Норвегия командасына 0-1 есебі білен ұттыра. Әхазір тағын бір мауықтырғы спорт түрлерінің бірсі нәфис гимнастика турында. Қозанда нәфис гимнастика бойынша ярышлар бары Россияның барлық түбәкләрінен 150-ден артық спортшы жиылған. Бұл біріншілікте Татарстан донын яқлаушы спортшылар да бар. Полина Янышева, Дилера Ахмадуллина, Мәдина Шәмсетдинова. Олар Борсада Привалжанка спорт мектебінде шұғылдене. Қозандағы ярышқа қадар ғинвар айында Старанск қаһарында 50 бой түбәкләрі арасында ярыш узды. Татарстан жиылма командасы ойрым һәм түркем күнігілерінде күміш медальдар яулап қайтқан иде. Россия біріншілігінде жеңушілер ял күні белгілі болашақ. Татарстан егеті Никита Шлейхер суғас икіру бойынша Шилебеде өзуші Россия кубығы ярышында күміш медаль білен бөлекленді. Езушілер бұл күнлерде Қозанда ярыша. Су спортын яратушылар Қозанның оқшарлық бассейнына жиылды. Татарстанның түрлі шәһәр һәм районларынан 300-ге яқын езуші мында физик әзірліклерін көрсетті һәм жеңуші есімінен дәғу ақылы. Ер-егетлер һәм хатын-қызлар түрлі дистанцияда ярыша. Ерікілі стиль, орқода езу, комплексті езу һәм қотнаш эстафетада жеңушілеріне ашықлайлар. Зей районы бұл күндерде шын мәғнәсінде шаңғы спорты өзегіне әуірілді. Заман шақырылмада көй сынашу шаңғышылар үшін зор бейрәмге әтін. Еділ бойы түбәкләріндегі ең жетес ұста шаңғышылар бар сыдамында. Ялт Зей спорт комплексында тарихта бірінші тапқыр финал ярыштары ұйыштырылған. Күндәшілік күшілі стартларда 190 спортшы. Ең күшілі шаңғышылар орасында Татарстан егіт қызлары да қатнаша. Тренерлер яшілерімізге зор үмітлер бақылай. Әлігі әмін әшінді яңалықылар едік, тибарығыз үшін рәхмет, алдағы ял күннәргіз файдалы өтсен, есен сау болығыз. Сенсіз құрметлі телевизор қорғышылар, эфирді хауа тұрышы шығарылышы. Республикамызда хауа шартлары біраз өзгере, толыра қысқағына мәғілеметтен соң. Хауа тұрышы шығарылышының иғанешесі жиылмалы жиһаз жасаушы Данил Мастер компаниясы. Ош бөлмесі һәм шкаф купыға заказ берсегіз Данил Мастер 20% ошлама бөлек ете. Данил Мастер Қазан шәһәрі Стани урамы 23-ші йорт. Телефон 2-167-166. Яндекс погода мәгълүматы буенча көн якын шоғышта бұлытлы хава, урыны белән қор яуы күтелә. Республикабызда температура күтәрелә башлый, яуын төшүнәр орта, төн якын шоғышта да қор яуачак. Татарстанның төн ягы Әгерже Менделе Менделеевскийда хава шартлары біраз өзгәрә. Температура күтәрелә, яуын төшүнәр орта. Якшәмбе көнне шоқтый жылыта, урыны белән температура плюска менә. Кайбер районнарда қорлы яңгыр яуачак. Әтін якын батыш орша, Кукмара, Болташыны да шылай қор бұлыты ұрап өтмей, 7 градусқа қадар салқын. Күн якын батыш Бұлғар, Буа, Шүпірәлді бұлытлы хауа, күн яқтан орташа тезлікті жел. Татарстанның өзек районары Шиста, Нұрла, Тақсубайда қор яуы күтілі. Температура орташа -5 градус. Уранда хауа тұрышы бістілеген шабылмаса да күні бізіне яқтыға мәлергілі матырлық.
Башкалабыз Қазанда қор яуы күтілі. Температура минус 9 градус. Күн яқтан орташа тезлікті жел. Атмосфера басымы 3,3 бағанасының 757 миллиметрін тәшкелейді. Хауаның шоғыштырмаш адымлылығы 88%. Күндізгі сағаттарда магнит дауылы күтілі. Сәлеметтігізін сақлағыз. Бүгінгі хауа тұрышы турына мінешулар сіздімлермен Лейсен Шарифуллин ұйдым. Яқтыма тұр ял күнәрі тілім сізге. Есен емін бұлығыз.